жаңағы орындыққа, темір орындыққа, мұздай су орындыққа отырасың, аяғыңды көзірлейді, кеудеңді былай көзірлейді, оның қолыңды былай қарай көзірлейді. Біз үш ай болғанда белгісіз укол салды, оны зорлықты түрде. Мен тұрып айттым, Қазақстанға кетемін, қашан кетемін деп сөйтедім. Қытай тілінен не үйрендің деп сөйтті. Мен арт жағында жылап отырмын, бұлармен соғысам, жүрегім деген тасыла кетіп, машина деген ваңылдап, лапылдап барды. Алдына қытайша Каспи тәрбиелеу мәркәзі деп қытайша жазған, ұйғырша жазғанда, сонда өзір мектеп емес, лагер, түрме, түрме. Саясат туралы айтасың, соның кейін Қытайдағы оқиға туралы білуің керек, Қытай тілін үйренуің керек сол жерде, қазақты ұмытуың керек. Содан олар маған, сен осында өлеңді үйреніп, осы жақтың жазуын білмесең, сен кетуің қиындау деп сөйтті. Мен ол жерде ұрды, ұрғанда мен жаңа туалетке алып барған кезде, қолын бетін жуып жатсам, әйел маған сен су неге ішесің деп. Құлағымнан осылай ұрды. Құлағымнан бұдырып, бұрдырған кезде мен былай қарап құлап барып, неге қойдым, қайтадан кеп бүйірімнен ұрды. Біз үш ай болғанда белгісіз укол салды. Оны зорлықты түрде қорқытып үркітіп салды. Укол салмасаңдар, сендер күтіп тұрушы орнына жөткіліп кетесіңдер. Мен Қазақстанның азаматымын. Туған ағам Бақытқа Мырзанұлын арыз беремін. Мен Камал Кәкенқызы, Қазақстан азаматымын. Жылғы 2-ші айдың 10-ы күні туылған Тол ауданының Көп ауылында, содан 2018-ші 3-ші айдың 5-ші күні Сұңқар ауданының басында. Түрмеден шыққаннан кейін өзімнің ауылым бар ғой енді. Сол жердің сақшысы полициясына барып, естелікті отырасың деді. Басыма таңып, мынандай неме кигізетін деді. Қытайдың жаңағы полициясының немесі бар әгі. Қолыңа қалқан, бір қолыңа кәлтек беретін, көше аралайын. Бір аралағанда таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін аралаймыз. Оған бізге тамақ бермейді, не ақша бермейді. Мен зауытта қолғап тіктім. Әр жерге барсаңыз, өкіметтің да ана ауылдық сақшыдан рұқсат сұрап жүресіз. Егер рұқсат сұрамасаң, өкіметке қарсы шығын деп және үйренуге кіресіз. Енді қанша мені қысайластырып, қанша кәпір қыса да менің неке қазақ рухым өзгермеді ғой, сұлмандығым өзгерген жоқ та, міне Алла өзі қорғайды екен. Мен қазақ болғандығыма мақтанам дедім ғой, мен отаным болғандығыма мақтанамын.